Hi, I'm Mocha Play. Және достар, бүгін біз Hill Climb деген ойында Let's Play түсіретін боламыз. Hill Climb'тің екінші часті мынау. Мен бірінші частін бұрын ойнағанмын, қазір екінші частін бүгін жаздым, енді ойнап жатырмын. Осыған Let's Play түсіріп көрейін деп шештім. Егер де осы видео ұнайтын болса, лайк басыңыздар, ұнамаса да лайк басыңыздар, себебі как так сендер менің видеомды көресіңдер де лайк баспайсыңдар, иә, арамсыңдар ғой деймін. Егер де осындай соткамен ойнайтын ойындарға Let's Play күтсеңіздер, онда 150 лайк жинаңыздар. Егер 150 лайк жиналса, басқа да соткамен ойнайтын ойындарға Let's Play түсіремін, мысалға Clash of Clans сияқты. Ал егер де жиналмайтын болса, онда мен бұрынғы видеоларымды жалғастырып түсіре беремін. Бұндай соткадегі ойындарға өмір бақи жоламай кететін боламын. Сол үшін лайк басыңыздар, егер де көргілеріңіз келсе соткамен ойнайтын ойындарды. Ал егер керек емес болса, онда баспай ақ қойыңыздар, комментарийге керек емес деп жазсаңдар да болады. Ал енді бастайық. Проехать надо как можно больше. Время бірдеңке на полете, время в воздухе. Мынау мен артымда келе жатқан ескі не рекордымдағы жүрген жолымды қайталап жатқан не ғой, клон ғой типа. Кеттік, бастадық. Енді біз рекорд соғу үшін 900 бір нәрсе метр қалды. 800 бір нәрсе метр қалды. Сол рекордты соғуым керек мен. Өзім соққан рекордыма жетіп көрейін. Ал мен оған жете аламын ба, жете алмаймын ба? Сендер осы видеоның соңында көре аласыңдар. Айбай, абайла, абайлаш, абайлаш, абайлаш. Давай, давай, кеттік, кеттік, бастадық. О, красавчик. Давай, енді. Анау менен озып кетті. Өзімнен клоным, өзімнен озып кетті, мақұл. Оны қазір қуып жетіп алатын шығармыз деген ойдамын. Ал біз асықпай жүре берейік. Рекорд соқсақ болды емес пе бізге? Кеттік, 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 кеттік. Давай, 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 давай. Мен кішкентай бала сияқты ойнап отырмын, мына жерде отырмын. Көрсеңіздер, ха-ха басатын шығарсыздар. Өмірімде бүйтіп ойнап көрмеппін негізінде. А, давай, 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 давай. Дон, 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 дон. Давай, кеттік. Клоннан озып кеттім. Аз-ақ қалды. 500 бір нәрсе метр қалды. Рекорд соғу үшін 400 бір нәрсе метр қалды. Карл отвлекать етеді ғой, анау не, санға қарап отырасың да, қанша метр қалғанын қарап отырасың да, мына жақта байқамай қалып құлап түсесің. Сол үшін ол жаққа қарамау керек, қанша метр. Айбай, ай, айбай, ай, айбай, ай. Достар, басынан бастайық, мақұл. Өтеміз тағы да. Мынаны өтеміз де. Жоқ, назад. Мынаны өтейін. Мынаны өткім келеді. Осыдағы рекорд соққым келеді. Кеттік. Алға жүре берейік, тек қана алға ұмтыла берсек тез тез жетуімізге болады. Ол үшін тоқтамай жүре беру керекпіз. Алға. Деп былай дейді дейсің ғой. Мәссаған, достар, мен бұл ойын Hill Climb'тің бірінші частін ойнаған бұрын, білмеймін, қазір екінші часті басқаша екен сәл де болса, бірақ қызық негізінде. Ұнады маған. Яғни онлайн ойнауға да болады, бірақ мен қазір рекордымды жаңартқым келеді, өзім рекордымды соққым келеді. Сол үшін ойнап отырмын осындай. Неде картада ойнап отырмын. Егер де онлайнда ойнағанымды қаласаңдар, 200 лайк жинаңдар, сонда онлайнда ойнайтын боламын осы ойынды. Кеттік. Го. Тудудуш, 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 туду, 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 ту. 600 бір нәрсе метр қалды. Ух. 500 метр қалды. 590 метр қалды. Ан, деп отырсың ғой. Давай, давай. Та-да-та-да-та-дан, тыран, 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 тадан, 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 тадан. Өстіп ойнайды дей ма? Мақұл. Ештен кетпейді, ештен кетпейді. Анадан қалып кетсек те қазір жетіп аламыз. Ой, ой, ой. Ей, ей, ей. Абайлашы, қазір құлап түсетін әдеті бар бұның. Өзінен өзі құлай қалатын. Кеттік. А, бензин бітіп жатыр, 40 метр қалды. Бензинге. А, болды, жеттік. Шошып кетіп едім, бензин бітіп қалды. Ұтылып қаламын ба деп. 300 бір нәрсе метр қалды, достар. 342 метр. Айбай. Қазір ең қиыны енді басталады, достар. Өстіп рекорд соғуға жақындаған кезде қиын-қиын жолдар шығады. Олардан өту қиындай түседі, қиындай түседі. Қазір рекордқа жете аламын ба, сол рекорд соға аламын ба деп қобалжып отырмын өзім де негізінде. Фух. Ал ендеше. Бар үмітіміз машина. Айбай, айбай, шыға алмай қалып, қазір бензин жетпей қалмасын. Бүйтіп шыға берейік лучше. Оба-да. Я, мен машинам қазір слабый, енді бастадым. Бүгін скачать еттім бұл ойынды, енді қазір ойнап жатырмын сөйтіп. Неге ютубқа видео түсірмеске деп шештім де түсіре салдым. Сондай монтажсыз осындай быт-шыт видео шықты сөйтіп. Деп. Амал жоқ, көресіңдер, амалдарың жоқ деп. Қалжың ғой, достар. Кейбіреулер осындай сөздер видеода бір ойланбай сөйлеп айта салған сөздерге бола ренжіп қалады. Кәдімгі подписчиктерің біртүрлі болып қалсын. Натуре екен ғой деп. Мә, саған, достар. Мына не болғанын көрген шығарсыздар. Бензинге жетпей қалдым, рекорд соқтым да и бензинге жете алмай қалдым. А, Карл. Тура міне личный рекорд деп тұр мына оң жағында ше. И рекорд джип дейді да, тура сол ғой. 1198 метрге жеткенмін, алдында да 1198 метрге аса алмай қалғанмын да, яғни бензинге жете алмай қалдым. Ұят-ай деймін. Ай, сонша тырысқаным бекер болды ма сонда? Тағы да бір көреміз бе? Кеттік, тағы да бір көрейік. Мен қайтып сол рекордымыз. Тура сол жерден өте алмай қалсам ұят болып қалады негізінде ше. Қазір тағы да бір көрейік. Мың бір нәрсе метр бар рекорд соғу үшін әлі. Кеттік. Тун турун турун тудун тун тун тудун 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 турун тудун. Аз-ақ қалды, достар. 900 метр қалды. Аз-ақ па 900 метр? 900 метр қалды. 800 метр қалды. Достар, егер де сендер осы моментке дейін көрген болсаңдар, осы уақытқа шейін мен видеомды көріп отырсаңдар, онда комментарийге play деп жазыңдар, Баука play деген соңындағы play деген сөзді жазыңдар, сонда мен видеомды соңына дейін кім көрді деп біле алатын боламын. Сонда ғана сендердің қаншалықты мені жақсы көретін подписчиктерім бар екенін сонда білемін. Сол үшін комментарийге play деп жазыңыздар, мен сіздерге сосын лайк басатын боламын комментарийларыңызға, видеоларыңызға, егер видео түсірген болсаңыздар. Сол үшін комментарийға play деп жазыңыздар. Ключевое слово болады play деген, типа осы видеода. Кілт сөз дейді ма қазақша? Біртүрлі аударылады негізінде көп сөздер ше, орысшадан қазақша аударылған біртүрлі естіледі қазақша айтқанда ше. Жөнді аударылмайды негізінде кейбір сөздер. Кеттік. Алға, алға, алға. 300 бір нәрсе метр қалды. Давай, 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 давай. Ух, ух, ух. Мына жақтан любой моментте құлап түсуі мүмкін да, соны қорқып отырасың қазір құлап түсемін бе деп. 200 бір нәрсе метр қалды. Аз қалды. Тағы да. Тырысайық. Уху-ху-ху-ху. Баука плей озып кетті мен. Мен одан озып кеттім. Ха-ха-ха. Кәдімгідей ха-ха-ха деп өз өзіммен несіп жарысып отырмын. Психопат болайын дедім ғой мен, походу. Мен психбольницаға апарып тексертіңдерші. Өтініш. Натуре қуайын дедім мен. Сонда да Қуғынбайға лайк басып қойыңдар осындай. Тупойға. Тупой болса да видео түсіреді зато. Деп. Мәссаған, мынаның төбесіне қайтып шығып кетті. Тағы басынан көрейік. 80-ақ метр қалды рекорд соғуға, достар. 80-ақ метр. Карл. Бензин жетпей қалса да өзі шығып бара жатқан. Айбей деймін. Давай, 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 давай. Опа, давай. А, ё, Карл. Мен мына машинаны лучше етпесем, өте алмаймын ау деймін, достар. Көтім ашып жатыр, мәссаған. Осындай жерге дейін. А, тура келіп рекорд соға алмай жатырмын ғой, достар. Алдында да сол болды, тағы да сол болды ғой, мәссаған, достар. Егер де осы видео сіздерге ұнаса, лайк басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер. Сіздермен бірге болған Баука Плей. 150 лайк жинасаңдар, басқа видеолар болады. Соткамен ойнайтын ойындарға басып өтетін боламын. Егер де осы ойында онлайн ойында ойнағанымды қаласаңдар, мысалға басқа ойыншылармен интернет арқылы ойнағанымды қаласаңдар, осы видеоға 200 лайк жинаңыздар. Сонда мен осы Hill Climb деген ойыннан интернет арқылы ойнап сіздерге видео түсіретін боламын. Ал сіздермен бірге болған Баука Плей. Бәріне бай-бай.